Ең қымбат қазына адам, ал адамды құтқаратын маман, олардың еңбегі еленді. Петропавлда су тасқыны кезінде күндіз-түні жарғақ құлағы жастыққа тимей ел үшін жұмыс істеген құтқарушыларға құрмет көрсетілді. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері тәулік бойы сапта болған, қайықпен төңіректегі аумақтарды күзетіп, адамдар мен жануарларды қауіпсіз жерге шығарып отырған. Солтүстік Қазақстан облысының құтқарушылары үшін бүгін ерекше күн. Себебі Ақжол партиясы су тасқыны кезінде ерен еңбегімен көзге түскен 30 төтеншелікке алғыс хат пен медаль табыстады. Табиғи апат кезінде тыным таппағандардың бірі Сергей Черкасов. Ол өзінің ұзақ жылғы қызметінде дәл мынандай тасқында бірінші рет көргенін жасырмайды. Әріптестерімен өз өмірлерін қатерге тігіп, зардап шеккендерге көмегін аямаған. Өзге тұрғындарды құтқаруға асығып жүргендерінде құтқарушылардың өздерінің үйлері мен көліктері қарғын судың астында қалыпты. Бірақ ол үшін бас қатыруға уақыттары болмаған. Қиын жағдайда қалғандардың өмірін сақтап қалуды ғана ойлаған. Только общими усилиями мы. Тек бірлескен күш жігердің арқасында біз бұл тасқынды еңсердік. Бұл марапат осы қиын кезде қызметте болғандардың марапаты. Оның ішінде өзімнің әріптестерім, еріктілер, бейбіт тұрғындар, түсіністік танытқандар үшін барлығына рахмет айтамын. Құтқарушылар тұрғындардан бөлек үй жануарларын да далада қалдырмады. Түкпір-түкпірді шамалары жеткенше тінтіп, барлық тіршілік иесіне қол ұшын созған. Көп адамдар құлақ аспай, хабарландыруға құлақ аспай қалып қойғандар да болды. Үйлері су басып үйдің ішінде. Сондай адамдарды үйдің ішінен, үйлердің төбесінен алып, қауіпсіз жерге көшірдік ең бірінші орында. Екінші орында қалып қойған адамдардың үйіндегі құнды құжаттарын соларды алып шығумен айналыстық. Десе де құтқарушылардың жұмысы бір сәтке болса да тоқтамаған. Су тасқыны, өрт, қарлы дауыл. Кез келген жағдайда сақадай сай болып тұрулары керек. Себебі көмекке мұқтаж жандар оларды дер кезінде күтеді. Ғалымжан Кенжебек, Зайра Жақыпова, Батыр Оразбек, Еуразия бірінші арнасы, Солтүстік Қазақстан облысынан.